Сәрсенбі күні Иорданияда Араб елдері лигасының саммиті басталды. Ұйымға Солтүстік Африка мен Қиыр Шығыстың 21 мемлекеті мүше. Басқосуда Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы мен Еуропалық одақтың сыртқы саясат жөніндегі жоғары өкілі бой көрсетті. Кездесуде басты тақырып Сирия мәселесі, Палестин мен Израиль арасындағы шиеленісті шешу. Араб әмірлерінің пікірінше, Иерусалим 1967 жылы жаулап алған Палестинаның жерін қайтаруы тиіс. Өз кезегінде араб елдері Израильмен дипломатиялық қарым-қатынасты реттейді. Қиыр Шығыста бейбіт өмір мен тұрақтылық палестиналық мәселе шешімін таппайынша орнамайды. Бұл түйіннің шешімі екі мемлекет құру. Израиль мен Палестина арасында бітімгершілік пен әділетті ортақ шешім Еуропалық одақ үшін өте маңызды. Біз екі мемлекетті құру арқылы бұл мәселенің шешім табатынына сенімдіміз. Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы Сириядағы шиеленіске қатысты бір тоқтамға келді. Ол саяси біркелкілік орнату. Сонымен қатар кездесуде Йемен және Ливия жайында сөз болды. Сириядағы соғысты аяқтайтын кез келді. Мен Астанада оқ атпау жөнінде жақсы нәтижеге қол жеткіземіз деп үміттенем. Женевадағы саяси келіссөзде барынша жемісті болуына жұмыс істейміз. Сириядағы шиеленісті терроризммен күресіп қана қоймай, сонымен қатар саяси түрлендіру арқылы шешуге болады. Яғни халық өз болашағын өзі таңдауы керек.